Отырыңыз. İyi. Son айтам. Ол сұлуғыз. Алдымен келісіп алмадық па? А, иә. Қоға, саған кейін өзім хабарласам. Кешіріңіз. Жүре беріңіз. Сағатың қанша? Сағат? 5:30. Жалпы мен ол сағатты айтып тұрғаным жоқ. Енді қандай сағат? Өзіңнің сағатыңда. Төсектегі. Қандай төсек? Жоқ, сіз мені кім деп тұрсыз? Кім дегенде, өзің ғой көлікке мінген. Мен сізді такси екен деп ойлап қалдым. Тоқтатыңыз онда. Жарайды. Ашыңыз есікті. Әйтпесе қазір полиция шақырам. Мұнда полиция жоқ. Әне тұр полиция. Қой, ол пожарны қой. Көзің соқыр ма? Қарасаңызшы киімін. Сен киіміне қарап танып тұр екенсің ғой. Кешір, мен де сенің мына киіміңе қарап жезөкші екен деп қалдым. Не деп тұрсыз? Ұялмайсыз ба? Сол ұялғанымнан айтып отырмын. Анау, полицияның жанында қызды көрдің бе? Көрдің бе? Иә. Кім ол? Дәрігер. Жалпы кім екенін сұрамайық. Сырт киіміне қарап біліп тұрсың. Енді өзің айтшы. Сенің мына киіміңе қарап, басқа кім деп ойлайын? Жалғыз мен ба осылай киінген? Заманға еліктеймін деп, жаманға еліктеп жүрсің. Сенің анаң, әшең осылай киінді ме? Қарындасым, сен мені дұрыс жағынан түсін. Мен қыздың етегін аңдып жүрген адам емеспін. Бірақ сенің мына киіміңді көріп, әдейі келіп тоқтадым. Әр қазақтың қызы менің қарындасым. Егер қазақтың қызы болсаң, қазақтың қызына сай киінсеңші. Мысал үшін алдағы телефонды не үшін қаптап қойдың? Енді қымбат қой. Сынбасын деп. Сонда сенен қымбат па? Телефоның бұзылса жаңасын аларсың. Ал тағдырың бұзылса қайтесің? Сол үшін қарындасым. Мына телефоныңды қаптап қорғағандай өзіңнің тәніңді де солай қорға. Бара ғой. Ұлды тәрбиелесең, елді тәрбиелейсің. Қызды тәрбиелесең, ұлтты тәрбиелейсің.